Қатыгез боп барамын күннен күнге. Не болды осы? Шынымен бұл менмін бе? Жаным шығып тұрмаймын бұрынғыдай, жақынға да, досқа да жүрген бірге. Ештеңені, ешкімді қаламаймын. Өзім ғана шаттығым, сана, қайғым. Жанашырлық сезімім сарқылғандай, жанымдағы тартылып барадайтын. Тілейтіні жанымның тыныштығым, бұл тірліктің бір суық, бір ыстығын. Кешіп жүріп көн болып кеттім бе екен, және өзіме секілді дұрыс мұным. Күлкілідей күйгелек бұрынғы інім, біреу үшін жүгіріп жығылғаным. Қайғылыға қосылып жыламаймын, заңдылық деп қараймын мұның бәрін. Ұққандаймын енді-енді ғұмыр мәнін. Дауыл емес, тым есті, жырым да күн. Бұдан кедей кезімде шашушы едім, байлық жиып, мен енді сығымдадым. Кәусарларым тартылса, сусар мекем, табылар ма нәрім мол бір сән мекен? Әлде көзден ұзаған кеңдігімнің қос аталып, соңынан қусам ба екен?